құрметті оқушылар, бүгін сабағымыздың тақырыбы дәрігердің қабылдауында. Мақсаты: балалар, дені саудың жаны сау дейді. Дені саулық зор байлық дейді. Сондықтан сіздер дені саулықтың адам өміріне ең маңызды екенін біліп түсінулеріңіз керек. Деніңіз сау болу үшін мықты болып, әдемі, сымбатты, ақылды болып өсу үшін әрине балалар денсаулықты бала кезімізден күтуіміз керек. Қараңыздар, сіздерде жаңағы сабақтың мақсатында денсаулық адам өмірінде ең маңызды екенін түсіну. Екінші, біздің мақсатымыз жаңа сөздердің мағынасын білу, анықтау. Одан кейін мәтін бойынша түсінеміз, оқимыз, тыңдаймыз. Одан кейін мәтін бойынша жұмыс жасап, тапсырмаларды орындаймыз. Балалар, бүгінгі сабақта меңгеретініміз жаңа сөздердің мағынасын анықтаймыз. Тыңдалған мәтін мазмұнын түсінеміз және тапсырмаларды орындаймыз. Балалар, мына жерде не көріп тұрмыз? Кемпір қосақ. Есі осы кемпір қосаққа қарай тұрып, біз тапсырмаларды орындайықшы. Әр түсте сіздерге сұрақтар бар. Ал балалар, енді тапсырманы ары қарай жалғастырайық. Кім, қашан, кіммен, қайда, кімнің қабылдауында болды, не істеді? Енді осы сұрақтарға жауап береміз. Кім? Оқушы. Анасы мен қашан дәрігердің ертеңгісін дәрігердің қабылдауында болды. Кім мен анасы мен қайда емханаға барды. Кімнің қабылдауында? Тіс дәрігерінің қабылдауында. Не істеді? Денсаулығын тексертті. Балалар, келесі тапсырманы орындаймыз. Мына жерде қыз бала мен ұл баланың қандай дәрігерлер қабылдауында болғанын көріп тұрмыз. Енді сіздер осы тапсырма бойынша әр дәрігердің мамандығын сіздер өздеріңіз атап жазасыздар. Олар, бүгінгі тақырыпқа байланысты жаңа сөздерді жазып алыңыздар. Емхана, поликлиника, тексеру, проверка, жүрек, сердце, тамақ, горло, қан тапсыру, сдавать, кровь, кеңес беру, дать, совет, отбасылық дәрігер, семейный врач, тіс дәрігері, зубной врач, дәрігерлік кеңес, врачебная консультация. Балалар, бұл жаңа сөздер, жазып, есте сақтаймыз. Балалар, енді тапсырма. Тыңдалым мәтінді тыңдап, оқимыз. Ал балалар, арғарай тапсырма орындаймыз. Оқиғалар тізбегі. Мәтін мазмұны бойынша оқиға желісін дұрыс орналастыру керек. Мұқият қарап, мәтіннің мазмұны бойынша оқиға желісін дұрыс орналастырасыздар. Балалар, арғарай тапсырмамызды жалғастырамыз. Дұрыс нұсқасын өз жауабымен салыстыр. Емхана, отбас, дәрігері, тіс дәрігері, көз дәрігері. Осы тұм нұсқаны ала отырып, өз жауабымызбен салыстырып, оқиғалар тізбегін жасайсыздар. Арғарай сабағымызды жалғастырамыз. Жазылым бөліміне келдік. Үшінші тапсырма. Көп нүктенің орнына қажетті үстеу түрлерін жазасыздар. Қажетті сөздер сіздерде жазылыпты. Осыны дұрыстап, әр сөйлемге қойып, тапсырманы мұқият оқыпты орындаңыздар. Аламыз, тапсырманың дұрыс орындалуын тексереміз. Бірінші сөйлем. Мен анаммен бүгін таңертең емханаға бардым. Бірінші сөйлем. Бірінші қабатта қан тапсырдым. Сосын жоғары көтерілдім. Екінші сөйлем. Үшінші сөйлем. Себебі ол бізді жыл сайын тексереді.
Одан кейінгі сөйлемді тағы да тексереміз. Мұқият болыңыздар. Мен тісімді таңертең және кешке тазалаймын. Менің тістерім таза. Көзім алыстан да, жақыннан да жақсы көреді. Ал балалар тапсырманың дұрыс орындалуын тексеріңіздер және мұқият қарап, дұрыстап, ұқыпты тапсырманы орындаңыздар. Бүгінгі сабақтан өздеріңізге керекті нәрсені алып түсінді деп ойлаймын. Өйткені денсаулық, қайтадан қайталап айтам, зор байлық, деніңіз саудың жаны сау дейді. Сондықтан бүгінгі біздің тапсырмамызды толық орындады. Енді сіздер шаршаған шығарсыздар. Енді біз